Аймақта спорт күні кәсіби мерекесіне орай тартысты додаларда топ жарып, облыстың мерейін өсіріп жүрген спортшылар марапатталды. Шараны әр жыл сайын ұйымдастыру айнымас дәстүрге айналған. Жарасымды үрдіс биылғы жылы да жалғасын тауып, салтанатты жиынға тек спортшылар мен сала қызметкерлер ғана емес, қала жұртшылығы да жиналды. Шарада құрметті спорт қызметкер төсбелгісімен Глубокое ауданының балалар жасөспірімдер, спорт мектебінің футболдан жаттықтырушысы Андрей Табакаев және спорт ардагері Қабдыраш Байжуменов марапатталды. Бүгін спорт күні аталып өтіліп жатыр. Мереке деп айтсақ та болады. Қаламызда 20 тамыздан бастап спорт күніне арналған 73-тен астам шара өткізіледі. Спортшылар бұл күнді асыға күтті. Кәсіби мерекемен құттықтаймын. Барлығын спортпен айналысуға шақырамын. Балаларыңызды спортқа беріңіздер. Мұнда кез келген спорттық үйірме тегін. Қол жетімді екенін ұмытпаңыздар. Кездесуде сөз алған облыс әкімінің орынбасары Дархан Сапанов шаһардағы барлық спортшылар мен жанкүйерлерді, спорт саласының ардагерлері мен жас буынды атаулы мерекемен құттықтады. Бүгін спорт күні мерекесіне орай қаламыздағы бірқатар шаралар өтіп жатыр. Облысымыздағы спорт күннен күнге дамып, спортқа қызығушылардың саны артып келеді. Өзге елдерде еліміздің намысын қорғап, әртүрлі олимпиадалардың жеңімпаздардың саны өсуде. Бұл өз кезегінде біз үшін мақтаныш. 2024 жылы олимпиада өтеді. Сол олимпиадаға біздің спортшылар қарқынды түрде дайындалып жатыр. Спорт күні кәсіби мерекесіне орай өткен шараның ұйымдастырушылары спортшылардың алдағы кезеңдерде де жеңісті жолдарының жалғаса берерін сенімді. Ардана Серікқызы, Тимур Очиский, Алтай Ақпарат.